Нигерияда су тазарту станциясындағы жарылыс салдарынан ауаға хлор газы таралып, 8 адам көз жұмды. Шамамен тағы 100 тұрғын уланып ауруханаға жатқызылған. Төтенше жағдайға нақты жарылыс себеп болды ма жоқ па, ол жағы әзірге белгісіз. Жергілікті билік оқыс оқиға тұрғындарға таратылатын судың сапасына еш әсер етпейді деп отыр. Әрине, бұл өкінішті жағдай. Қаза болғандардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Бұл өнеркәсіптік апат. Яғни жарылыс қасақана жасалмаған, оған техникалық ақау себеп болды.